Ассалаумағалейкум, ардақты ағайын. Кеш жарық, қымбатты тыңдарман қауым. Баян-Өлгий аймағының радиосы кезекті хабарын ұсынады. Бүгін қаңтардың 8-і сенбі. Сенбілік хабарымыздан сіздер Казньюс емен сайтының құрылтайшысы Өмірбек Қабайұлымен өткізілген сұхбат. Жаңа жыл қарсаңында Казньюс емен сайтының құрылтайшысы Қабайұлы Өмірбек жылдың таңдаулы баспасөз ақпарат қызметкері атағымен марапатталды. Бұл ақпараттық порталы 2011 жылы құрылған. Мақсаты Моңғолияның Баян-Өлгий аймағының интернеттегі тынысы болу. Бүгінге дейін 3000-нан астам мақала сайтқа жарияланып, ғаламторда шетелдік қазақ тіліндегі контентті дамытуға үлес қосып келеді. Енді назарларыңызға тілшіміз Айбота Әлиханқызының Казньюс емен сайтының құрылтайшысы Өмірбек Қабайұлымен өткізген сұхбатын ұсынамыз. Жаңа жыл қарсаңында сізді жаңа аймақтық саңлақ ақпарат өкілі ретінде таңдады. Жыл таңдаулысы болдыңыз. Осы ақпарат саласына сіз қалай келдіңіз? Әңгімемізді осыдан бастайық. Рахмет, радио тыңдаушы қауымға баршылы жақсылық жыл болсын деймін. Жалпы ақпарат саласына 2011 жылы келдік. 10 жыл уақыт болды. Алғаш тәйте басып ақпарат саласында өзіміз үйреніп, өзіміз жаңа ақпарат жариялаумен қатар өзімізді үйреніп жүрген кезіміз болса, қазір бір 10 жылдық тәжірибемізді жинақтадық. Алғаш Казньюс ақпарат агенттігін 2011 жылы 11 қарашада құрғанбыз. Содан бері қарай 3500-ден астам мақала, ақпарат, сұхбаттар жарияланған екен сайтымызға. Соның нәтижесінде 2020 жылы Қазақстан Республикасының ақпарат және даму министрлігінен ұйымдастыратын үркер ұлттық сыйлығын жеңіп алдық. Өткен жылы 2021 жылдың жыл таңдаулысы болдық. Бұның бәрі тек қана біздің Казньюстің жетістігі емес, бұл оқырман қауымның бізге берген бір бағасы деп түсінеміз. Қазір енді сіз сайт жұмыстатасыз, иә? Көпшіліктің жаңа ғаламтор желісіне әртүрлі Instagram, Facebook парақшаларын ашуына байланысты енді үлесі артты деп ойлайсыз ба оқырмандардың? Әрине, біз енді Казньюс емінде жарияланған ақпараттарды Казньюс емінің өзінің сайтына және Facebook, сосын Telegram, Instagram, WhatsApp-тағы групптерге бөлсеміз. Мысалы, өткен жылы біздің жарияланған ақпараттардан басым көпшілігі 100000-нан астам оқырман жинады. Бұл интернет ортақ нәрсе. Біздің салған мақаламызды еш оқымай қалмайды деген көрсетіп тұр. Мысалы, әлемнің түкпір-түкпірінен Казньюс емінен оқуға болады дегенді көрсетіп отыр. Біз сайтымызда жаңалықтар, спорт, мәдениет, жаңа есім, дерек, таным, Қазақстан және әлемде, сосын ана студенттердің мақаласы жарияланатын айдар бар, сосын Моңғолия қазақтарының жазушыларының кітаптарынан үзінді беретін айдарлар бар. Осыларға көп салынып тұрады. Тұрақты салынып тұрады, иә. Ал енді мысалға ақпарат деген ол өте жылдам нәрсе, уақыт-уақытымен, дер кезінде нақты, иә, адамға жететіндей солай күнделікті беріліп жазылып тұра ма? Және сіздерде қосымша тілші жұмыстай ма? Иә, бізде уақытында салынып тұрады. Мысалға Ұланбатырда Рая деген бала бар. Ұланбатырдағы оқиғаларды шолу жасап бізге жіберіп тұрады. Өлгейде өзіміз бармыз, біраз азаматтар бар. Сосын Казньюс ақпарат агенттігі жыл сайын өзінің жылдың үздік 10 оқиғасын анықтау дұрыске айландырған. Осы соңғы 5 жыл болды, оны тұрақты түрде жасап келеміз. Сонымен қатар соңғы 3 жыл бойы біз мысалға 2020 жылы тышқан жылында болған оқиғаларға, 2021 жылы сиыр жылындағы болған оқиғаларға, ал биыл барыс жылындағы болған оқиғаларға шолу жасап, осы жылдары аймағымызда Моңғолия қазақтарында қандай өзгерістер болды, қандай тарихи оқиғалар болды дегенді қысқаша шолу жасап, оны өсіп келе жатқан ұрпақтарға таныту үшін біз соның дерек қорын жасап сайтымызға жариялап тұрмыз.
Бұл елімізде қазақ тілді сайттар жоқтың қасы. Жоқ деуге болады. Бірден бір осы сіздердің сайт жұмыстап жатыр. Қазақтың ақпарат қоғамы деген бар, е, халықаралық дүниежүзілік. Осы бағытта сіздер қандай шаруа атқарып жатсыздар? Монғолияда 500 сайт бар. Ақпарат құрал. Соның 499-ы монғол тілінде, тек біреуі ғана қазақ тілінде. Қызмет жүргізеді, ол біздің әрине Казньюс емен. Ал өткен жылы Шетелдегі қазақ тілді бұқаралық ақпарат құралдарының қауымдастығы құрылды. Ол отандастар қорының жанында құрылды. Біз Монғолиядағы тек қана біз емес, өздеріңіз Қазақ радиосы бар, Дербес бар, Алтай Ньюс бар. Біз 4 ақпарат құрал соның мүшесіне қабылданғанбыз. 2022 жылы осы ақпарат құралдары қауымдастығынан көптеген шаралар жоспарлап жатыр. Бұған дейін шетелдегі бұқаралық ақпарат құралдарынан 88 ақпарат құрал қазақ тілінде белгілі мөлшерде хабар тарататыны белгілі болған, соның барлығын сол қауымдастық біріктіріп отыр басын. Ал енді біз осы 88 ақпарат құралдың ішінен 2020 жылы өркершілігін аламыз. Басында айтқандай, осы мындай шараларды алға жалғастырады деп үміттеніп отырмыз. Бұл енді қазақ тілді сайт жұмыстатып отырсыз, иә? Енді қазір мысалға қарап отырсақ, бұл бір қана сайтта тек жазу менен мысалға шектеліп қалмай, оны видео, аудио түрінде қазір неше түрлі құралдарды, қатынас құралдары арқылы оны насихаттауға, адамдарға мысалға сұхбат алуға, бейне жазба жасауға, иә, ондай мүмкіндіктер бар. Сіздер осыны пайдаланасыздар ма? Я біз басында көбінде текст түрінде жазатынбыз. Соңғы осы мына жыл болды. Видео нұсқасында ұсынып келеміз. Жаңалықтарға шолудамыз, видео түрінде жасап келеміз. Ары қарай енді дамыту мақсатында қандай жұмыс атқарып жатсыз? 10 жыл болды деп кейін отырмай, ілгері даму керек. Сол үшін шетелдегі ақпарат құралдарына қарай еліктеп, солардың менеджментін қабылдап, ілгерілейміз деп ойлаймын. Жоспар бар. Көбінде мысалға қандай ұйым мекеме болсын, қазір бағытты қаржы табу мақсатында, иә, менеджментін жасайды, оның әртүрлі бағытта өзіне кіріс табу мақсатында жұмыстап жатады. Халық білмейді ғой, сіздің сайттың осындай кіріс көзі бар ма? 10 жыл уақытында көптеген тәжірибелер жинадық. Бізбен әріптес қызмет атқаратын ұйымдар бар. Мысалға Қазақстан Республикасының елшілігі қатарлы. Сонымен қатар біздің іскер азамат деген жобамыз бар. Ол жобамыз болғанда ақылы түрде іскер азаматтарды дәріптейміз. Оларды насихаттаймыз. Олардың жұмыс тәсілін таныстырамыз. Басқа кейбір ақпараттар ақыл болады. Қазір енді мысалға сайт ашу, оны жүргізу, иә, екінің бірінің қолынан келе бермейді. Бірақ бір сайт ашсақ, мысалға ашатын болсақ, оған қанша қаражат шығады? Осыны айтып бере аласыз ба? Жалпы өзім сайт жасаймын, я өзімді жасаймын. Казньюсты жасағаннан кейін бүгінге дейін 50-ге дейін, 50-ге жоқ сайт жасаппын. Аймақ әкімшілігінің Баян-Өлгий Қабайұлының деген сайтын жасадым өткенде. Сонымен қатар кейбір ұйым мекемелердің, компаниялардың, жаңағы туристік компаниялардың, сұмының әкімшілік орындарының сайттарын жасап жүрмін. Вебсайттың құны оған шығатын жаңағы еңбекке байланысты ғой. Қанша уақытта жасап біту керек, қаншалықты қомақты материалдар қамтылады дегенге байланысты. Соған байланысты жаңа бағасы пайда болады. Мысалға 3 миллионнан 10 миллион аралығында болады сайттың бағасы. Сондай жасайсыз дейсіз. Сол уақытта жасалады. Сізге сайт жасату үшін тапсырыс берсе, сіз оны жаңа белгілі бір уақыттың ішінде жасап шығарасыз деген сөз. Иә. Ал енді мысалға ақпаратты сіз тек осы сайт арқылы ғана насихаттайсыз ба, және басқа да жаңа шығармашылықпен айналысасыз ба? Басында айтқандай, біздің Казньюсымен 10 жыл болды. 10 жыл уақытында интернеттегі Монғолия қазақтарының Баян-Өлгий аймағының тарихи жылнамасын жазып жатыр деп ойлауға болады. Өйткені ол көрнекі көрініп тұр, иә, дерекқор дайын тұр. Соңғы 3 жылда біз жыл сайынғы деректерге шолып жасап жүрміз. Соның барын жинақтап, болса бір кітап шығарамыз ба деген ниеттеміз, дайындап жүрміз негіз. Жалпы Баян-Өлгий аймағының тарихи жылнамасы деген кітап шығару ойымызда бар. Сол жағымен айланысып жүрді бүгі болады. Соңғы бірер минутты өзіңізге қалдырсақ. Рахмет. Казньюс ақпарат агенттігіндегі жағын жаңалықтарымыз көп болсын. Баршылы барлығымызға зор денсаулық,
зор табыстар әкелсін. Сонымен қатар туу өскен Ақкөл қалашығының бил 90 жылдық мерейтойы келіп жатыр екен. Ақкөл қалашығында туу өскен әкешіміз бәрі сонда қызмет атқарған барлық Ақкөл халқына келіп жатқан 90 жылдық мерейтойымен құттықтаймын. Сайттың жетістіктеріне тоқталсақ, 2019 жылы Алтын Бамыр байқауында спортты насихаттаушы үздік ақпараттық агенттік сыйлығымен марапатталған. 2020 жылы Шетелдегі қазақ тілді ақпараттық құралдар арасынан тұңғыш рет үркер сыйлығына ие болды. Сондай-ақ өткен жылы 10 жылдық мерейтойын атап өтті. Арайлап алған саған арман, ақ күлім алтын ақ ордам, кіндік қан тамған туған жер, топырағыңнан нәр алған. Бабалар асқан белесіне, болашақ ұрпақ таралған. Көтеріп бабам байрағын, ұлылығыңнан жаралған. Киелі қара шаңырағымай, ауыстан кемсен сағынамынай. Өлкесі өлең тарихы берен, қасиетіңе табынамынай. Аталар терін төккен жер, аналар еңбек еткен жер. Қосақ қоқынған қос көлде, қазақ пен бірге өскен жер. Өнелер ізін көгертіп, ақындар жырын төккен жер. Жастар жанған жолдыздай, ұрпағы текті өскен жер. Киелі қара шаңырағымай, ауыстап кемсен сағынамынай. Өлкесі өлең тарихы берен, қасиетіңе Yeah.